Олимпиададағы жеңістерге жігерленіп, рухтанған отандастар жүректерінен ытқып шыққан жыр жолдарын біз поштаға жіберіп жатыр. Мың алғыс. Олардың үздіктерін эфирден оқуға уәде еткенбіз. Бүгін Олжас Қасым деген көрермен саха спортшыларға мынадай өлеңін жолдапты. Сүйетін қадірлейтін халқың анық, қуантты Винокуров алтын алып, Шабандоз қолындағы сары алтындай жаһанның қақ төрінде жарқырадық. Сындарлы олимпиада ойындары қанды ойнатты қазақтың бойындағы Майя менен Зүлфия алтын ұтып, біздің елді күллі әлем мойындады. Спортшылар қуатын халық көрді, өйткені олар ақтады, анық берді. Көп ұзамай қазақтың қоржынына Света қыз бір алтын салып берді. Рекордты жаңартып, әлемдегі қарсыласын таңғалтып, бар елдегі зілтемірші Илья Илиніміз мықты екенін тағы да дәлелдеді. Жібермеді-ау шын ерді, намыс білем, мықтыны сынайды ғой жарыс кілең. Үш қарғып секіргенде Рыпакова алтынның түсті келіп дәл үстінен. Иықты жандар туар иықты елден, бізге Алла жақсылықты үйіп берген. Әлі де бағы бекен нар қазақтың көреміз намыс туын биіктерден.